Bir tal gül, bir tağıldır. Bir de gül satuşı kız kolundağı roza gülderin barlığın derlik satıp buladı. Kolunda tek bir tal gana gül kaladı. Gül satuşı kız oylanbastan joldun karsı betinde künü boyu tilem tilep oturgan kayırşıga osu soñğı gülde silap öz jönüne kete baradı. Kayırşı kayırşı bolgalı munday iske jolgıp körmepti. Ol üş uyktasa da armandağıday aru kızdın özüne gül silaytın oylap körmepti. Bol künü Kayırşı üçün kün batıstan şıkkanday boladı. Kayırşı ömüründe bir de bir ret özün ayalap süyüp görmepti. Baskalardın da ayalauı men süyüne kol jetkizemin dep ümittenbese gerek. Bugünkü jağday oğan katta əsir etedi. Güldü ala salısmen kıla mağındağı özünün laşığına tartadı. Üyine kelgen soñ sınık kumıra tavıp, oğan su toltırıp, güldü oğan salıp koyadı. Ol ün-tünsiz gülge karab oturadı. Kenet orınan atıp tırıp, Әлгі құмыраны жуып тазалап, мөп-мөлдір су құйып гүлді қайта салады ол іште. Мұндай әдемі гүл қалайша кір-кір құмырада тұрады екен. Мен оны жуып тазалап қойдым деп масаттанады. Қайыршы әсем гүлге тағы құмарта қарап отырады. Ол ақырын қозғалып келіп, гүл құмырасы тұрған үстелді қолымен сипап қарап еді, шаң тозаңнан көрінбей қалыпты. Әсем гүлдің тұруына бұл үстел лайық емес деп ойлаған ол үстелді де жуып айнадай етіп қояды. Гүлге құмарта қараған сайын Таза үстел мен қызыл роза сағымы ойнап тұрған мөлдір құмыраға суға мына былыққан лашық мүлдем сай келмейтін сияқты болып көрінді. Ол бар пейілмен өзінің жылдар бойы тұрып келе жатқан күркесін жинастырып, сүртіп, тазалап әбігерге түседі. Кенет ол өзінің үнемі үңірейіп тұратын бөлмесіне жылылық толып, жайлы өмірді өзіне тым жақын сезінді. Ол бөлменің дәл ортасында тұрып, бұрыштағы сынық айнадан өзінің кейпін көрді. Қызыл шұғыла төніп тұрғандай болып, көрінген роза гүліне таза үстелге мұнтаздай үйде тұрып, ол өзін мүлде қораш келбетте көрді. Шашы өскен, киімнің алба-жұлбасы шыққан, ол бүгінгі бар тапқан таянған алып, жуынуға кетті. Өмірінде дәл бүгінгідей рахаттанып көрмеген шығар, жұқа болса да таза киім сатып алды. Сақал мұртын қырды, шашын тарап ретке келтірді. Әлеуметтік моншаның есігінен шығып бара жатып, Қабырғадағы айнадан мүлде басқа адамды, жастық оты жалындаған келбетті жігітті көрді. Мен не үшін қайыршы болып өмір сүруім керек деп сұрады өзінен. Бұл оның қайыршы болғаннан бері өзіне тұңғыш рет осылайша сұрақ қою еді. Жігіттің рухы әп-сәтте сергіп шыға келді. Ол үйіне келіп, мұндағы барлық дүниеге соншалықты риза пейілмен сүйсіне қарады. Екінші күннен бастап басқа жұмыс іздеуге кірісті. Жолы болғыш екен, жайлы жұмысты да тапты. Күндер зулап, айлар аунап жатты. Бірнеше жылдан кейін ол табысқа жеткен адамға айналды. Үлкен компания құрып, қалталылар қатарына қосылды. Бұл оқиға адам жас күнінде өз ішкі әлемінде түнекке тұншығып, өмірінің көркем көкжиегін көруден махрұм қалмауы керек деген ойға жетелейді. Пенде баласы өзіне тиесілі роза гүлін тапқанша теңіздегі бағдарсыз малтыққан дәрменсіз сушыға ұқсайтын сияқтанады. Өзіңізге кішкентай өзгеріс жасаңыз, сіз өзгерсеңіз, сіздің әлеміңіз де өзгереді. Егер сіз осы роза гүлін тапқан болсаңыз, оны басқаларға беруді естен шығармаңыз.